Spalpıkbey aulında Köksu ауданының мәдениет күні тойланды. Мерекелік шарада рухани байлық, қазақы әдет ғұрып паш етіліп, өңірдің бүгінгі тыныс-тіршілігі айшықталды. Елімізге белгілі тұлғалар мен өнер, спорт және әлеуметтік-экономикалық жетістіктер көрмесі ұйымдастырылды. Сонымен қатар жергілікті өнер ұжымдары концерт қойып, көпшілікке мерекелік көңіл-күй сыйлады. Көксу ауданының мәдениет күні жылдағы дәстүр бойынша сән салтанатымен өтті. Бұл өңір ақындар мен батырлардың мекені. Олардың ел үшін атқарған еңбегін халқы мақтанышпен айтады. Әсіресе дала академигі атанған екі мәрте еңбегер Нұрмолда Алдабергенов, қазақ аналарының үлгісі болған Зылиха Тамшыбаева, қанжар тілді халқы ақын соның дәлелі дейді жергілікті тұрғындар. Шара барысында аудан әкімі Мәрлен Көлбаев көрермендерді мерекелермен құттықтап, өңірдің экономикалық дамуына тоқталды. Мәдениет саласы бойынша 7 мәдениет үйі, 3 клуб, 9 кітапхана, 1 архив қызмет көрсетуде. Жылдан жылға күрделі жөндеу жұмыстары да жүргізіліп келеді. Материалдық техникалық базасы да жаңартылып жатыр. Жылдың басында 2 фельдшерлік акушерлік пункт ашқанбыз. Мына күзде жаңа оқу жылына біз 2 бірдей мектеп аштық. Енді мына республика күніне 4 блокты модульді медициналық пункт ашайық деп отырмыз. 2 өрт сөндіру бекетін 2 шалғай ауылда ашайын деп отырмыз. 6 балалар алаңы салып отырмыз, соның екеуін осы республика күні қарсаңында берейін деп отырмыз. Бұл күні аудан орталығында 7 ақшаңқан үй тігіліп, онда есімі елге тараған тұлғалардың көрмесі болды. Қатарда Кемел Тоқаев, Биген Римова, Мұқан Төлебаев, Қабан Жырау, Сара Тастанбекқызы, Темірбек Жүргенов сынды көрнекті қоғам қайраткерлері мен өнер саласының майталмандары бар. Көрмеде олардың өміріне қатысты жәдігерлер, суреттер мен жыр дастандары қойылған. Мысалы, бір қазақ үйге кіреміз, Бекен Риман 100 жылдығына арналған көрме, және де қасында өзіміздің қазақи құнды дүниелерімізді көрсетіп отырмыз да. Себебі біз қайда жүрсек те өзіміз қазақ екенімізді ұмытпай, қазақ екенімізді мақтанып, тілімізді, өнерімізді, құнды дүниемізді осы көрсетіп мақтанып жүру үшін біз бәрін шығарып көрсетіп отырмыз. Бұны кейде мұражайларды аралап жүріп соны таппайсың. Сонымен бірге ауданның спорттық жетістіктерін паш еткен бұрыш та табылды. Жыл басынан бері өңірдің атлеттері түрлі деңгейде өткен жарыстардан 150-ден аса медаль жеңіп алған. Оның жартысы алтын. Ауданымыздан мықты-мықты спортшылар шығып жатыр. Әлем чемпиондары шығып жатыр. Ардагер спортшылардың бүгін көрмесін жасап, суреттерін іліп, жаңғы нелерін, жетістіктерін көрсетіп жатыр екен. Соған қуанып қалдым. Ол жерде менің ұстазым Әмірбай Рысқұлов деген ақсақал бар. Аудандағы 25 орта мектепте мыңға жуық оқушы сурет өнерімен тұрақты түрде айналысады. Олардың алды облыстық байқауларда жеңімпаз атанған. Сонымен қатар қол өнер саласы да өңірде өркендеп келеді. Ұлттық нақышта тіккен көрпе, жастық, текемет, сырмақ сынды бұйымдары ел назарына ұсынылды. Ат әбзелдері де көздің жауын алады. Шеберлер қыштан қалай құмыра, тостаған жасау керектігін көрсетті. Аудан көлемінде 44 мыңнан аса ірі қара мен жылқы, 146 мың қой ешкі бар. 204 бас түйе де өсіріледі. Мәдениет күнінде асыл тұқымды малдың көрмесі де өтті. Бүркіт пен қазақи тазы да арнайы жеткізіліпті. Аграрлы өңір болғандықтан дайындалатын өнім түрлері мен ауыл шаруашылығына арналған техникалық құрал жабдықтар көрмесі де қойылған. Бізде осы құрылғылардың бәрі бізде жинастырып құрастырылады. Қазақ үйден бастап, қазақ үйдер, одан басқа сеткілер жасаймыз. Жайылымдық қоршауға сеткінің өзінің 5-6 түрлері болады. Одан басқа міне генераторлар, оның бәрі Қытайдан келеді запчастерінде, бізде құрастырылып осы шығып жатыр. Генератордың өзінің 2-3 түрі болады. Одан басқа міне су соратын помпалар да бар. Мерекеге жиналған халық шат-шадыман күй кешті. Өнерпаздар халық әндерінен шашу шашып, ұлттық би биледі. Темірбек Жүргенов өмірінен алынған қысқаша тарихи театрландырылған қойылым қойды. Күмбірлетіп күй ойнады. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.